Жалпы ұзындығы 160 шақырымдық Индер-Мақат теміржолы 37 жыл бұрын қолданысқа берілді. Содан бері ешқандай жөндеу көрмеген. Оның үстіне сол кездің өзінде құрылысқа ескі материалдар пайдаланылған. Елі кеткен мекемелердің, кәсіпорындардың жақсы бір 35-40 шпанын ауыстырды дегенің өзінде де, бұл өзі 20%-ға жетпейтін. Бұл жерде нағыз енді бұның қазір шылап тұрғаны, бұрын Совет үкіметінің кезіндегі шпалдардың сапасы өте керім болды. Заңдылық бойынша темір жол астына қиыршық тас төселуі тиіс, ал мұнда топырақ эрозияға ұшырап рельстерді бүлдірген. Белгіленген жылдамдық сағатына 40 шақырым болу керек. Жолдың тозуына байланысты машинистер жылдамдықта 30-дан да асыра алмайды. Бұл темір жол арқылы мұнда үш алпауыт компания өз өнімін тасымалдайды. Соның бірі мына отырған тұз өндіру зауыты. Жылына 100 мың тонна өнім өндіруге қауқарлы. Егер темір жол мәселесі өз шешімін табатын болса, онда өнім өндіру көрсеткіші 2 есе артады. Бұл компания тұтас елді техникалық және ас тұзымен қамтамасыз етеді. Жұмыс қызу, бірақ өнімділікті арттыру үшін транзиттің шешілмеуі тосқауыл болып тұр. Вагондарымыздың барлығы Индер темір жолы және Индер Мақат станциялары арқылы өтеді. Жол мәселесі бізге кішкене кедергі болып тұр, көрсеткішке кішкене әсер етіп тұр. Мүлік иесі екеу, бірі Атырау техникалық байқау компаниясы серіктестігі 52% иелік етеді, ал қалған үлес Атырау әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына тиесілі. Темір жолды жөндеу үшін 2022 жылы қаражат бөлінгенімен, ол тек қауіпті жерлерін ғана бүтіндеуге жұмсалған. Станцияда тұрған анадай жүк тұратын жерлер тоже осы 15 километрден құрайды. Соның бәрінде тоже жөндеу жұмыстарын жасап жатыр. Қауіпті жерлерін, шпалын, рельстерін ауыстырып жатыр. Қазір уақытқа дейін біздер осы қанша қаражат бізге бөлінді, соның бәрін біздер сол қаражатқа біздер жөндеу жұмыстарды бәрін жасап тастадық. Толық күрделі жөндеуге қыруар қаражат керек, ал теміржол иелері қол қысқа дейді. Ол үшін миллиардтаған ақша керек. Ол теміржолды қайтып күрделі жөндеу үшін. Оған қазір кім қаражатты қайдан шығара аламыз біз? Қаражат мәселесі жуық арада шешілмейтін сыңайлы. Сондықтан кәсіпкерлерге тозығы жеткен темір жолмен қатынаудан басқа жол жоқ. Нұрсұлтан Нұрсейіт, Өнербек Жаңабай, жаңалық қызметі.